Su akelip birinşi. Ağa diyim. Su akelip birinşi. Şurma sinki. Енді бір ағал қамқорлығыңызды көрсетіп, су әкеліп бересіз бе деген ғой? Енді сағат таңғы жетілерде ағал қамқорлығымды көрсетейін бе? Енді шөл деген уақыт таңдамайды екен. Келгесін, арқамды оқалып оятарсыз е? Сен артық емес пе? Енді ол да қамқорлық қой. Не болды? Жана ғана қамқорлық туралы айтып жатыр едік қой? Інісін ерте ояту да қамқорлыққа жатады. Бар, суыңды ішіп кел де, мына төсек орныңды жина. Қатты шүрлеп тұрған жоқ сияқты. Тұр деймін саған. Ой! Не көріп жатсыз? Мультикке қойыңызшы. Көріп тұрсың ғой, қарап жатқанымды. Ақшының экономикасы мықты екен. Мультикке қойыңызшы деймін. Қазір көріп тастайын. Жоқ, қазір қойыңызшы мультикке. Қайдағы мультик? Даптардай бала емессің бе? Білесің бе мен сенің жасыңда не істегенімді? Бүкіл үйдің жұмысын істегенмін. Ал қазір істемейсің бе не? Көріп тұрсың ғой, кішкентай болып қалғанымды. Үлкен болуды қаладың, үлкейдің. Иә, бірақ бармаған су алып келтіз. Бол, бол. Ей, күшік. Күшікті айнадан көресің. Ей, мұны ағасына қалай сөйлесең? Ал не болды? Бер маған. Еркештің күрестен бірінші орын алғанына не сыйлаймыз? Мә, оны ұмытып кетіппін ғой мен. Өзің айтып едің ғой, осыдан бірінші орынды алсаң, керемет сыйлық сатып әперем деп. Қалай ұмытып қалдыңыз? Есімде жоқ. Қартайғанбыз ба? Яшарет, еркешке не сыйлаймыз? Еркеш жалпы өзіне не ұнайтын айтқан жоқ па? Бір тұспалдап болса да... Мә, білмедім. Эх, шүркін, PlayStation-ым болғанда ғой. Балам, қайда бара жатырсың? Ішім пісіп кетті, далаға ойнауға барып келейін дедім. Күн салқын емес пе? PlayStation-ым болғанда үйде отырып ойнайтын едім. Балам, мұнда саған. PlayStation ба? Ой, кроссовка, мане. PlayStation деп қойған. Еркештің не қалайтыны мен білетін сияқтымын. Пультті бермеймін саған бәрібір. Маған пульт керек емес. Аружан хабарласып жатыр ма? Құтты болсын. Оң болсын. Маған не қыл дейсің? Сен сөйлесу керексің ғой. Мен мына түрмен қалай сөйлесем? Мен не айтам? Мен айтып отырам. Бол тез, хабарласып жатыр. Азамат, сәлем. Қалайсың? Сәлем. Жақсы, өзің қалайсың? Мен жақсымын. Не істеп жатсың? Мультик қарап отқам. А, ой, мультик емес, кино ғой, кино. Өзің не істеп жатсың? Үйде отырым. Бүгін не істейсің? Ештеңе, ойыншық машиналармен ойнайтын шығармын. Жақсы әзілде дегенсің. Өзің? Не өзің? Өзің не істейсің деп сұра. Өзің не істейсің? Кешке қарай сыныптастармен киноға жиналып жатырмыз. Сен шықпайсың ба? А, жоқ, мен бармаймын. Қазір мультик қарап болған соң ата-анамен ұйықтауым керек. Ой, Азамат, әзілің бітпеді ғой. Бірден бармаймын деп айтпайсың ба? Жақсы, онда сау бол. Кейін хабарласамыз. Сау бол.
Бол, барш, мультик қарап отырмын. Бар, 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 бар. Қайдан білем қалай сөйлесу керек екен? Бар шар, отырмаш қасыма. Аншыққа барып отыршы. Өзім білетін шығармын қайда отырсам да. Не істедіңіз? Сындырдыңыз ғой қораптың ішіндегі затты. Мен көрмедім ғой қораптың тұрғанын. Ішінде не болды екен? Алдында алам деген атысынды алдың ба? Ия, тапсырыс беріп қойдым. Келесі аптада келу керек. Жақсы бар екен. Мәә! Но анамыздың жаңадан тапсырыс берген атыстары ғой. Бұл жағдайды әкеміз де, анамыз да білмеу керек. Кетік сақ қояйық. Бұл атысты басындырған жайлы ешкім білмеу керек. Ол қалай сонда? Кәдімгідей ыдыс оқыс жағдаймен саналған сияқты болу керек. Енді? Енді анашым біліп қоймай тұрған кезде жоспар құру керек. Қандай идея бар? Айтпақшы, еркешке сыйлығын алып қойдым. Жақсы болыпты. Бірақ көріп қойып жүрмесін? Қой, көре қоймас. Шкафтың үстіне қойып қойдым. Біздің еркешті білесің ғой, таппайтын жоқ. Барлық жерге өрмелейтін. Болмаса басқа жерге ауыстырып қоярмын. Иә, солай жасаған дұрыс болады. Ұдысқа тапсырыс берген екенсіздер? Жақсы, қабылдап алайын. Қабылдап аласыз ба? Иә. Сындыра алмайсыз ба? Жоқ. Құлата алмайсыз ба? Жоқ. Құлатып алдыңыз ба? Қалай, осылай болып деп айтсақ, жарай ма? Қайдағын айтпаш. Осыған сенеді деп тұрсың ба? Курьерлер ешқашан ой лақтырмайды. Енді өзіңіз ерекше жоспар керек дедіңіз ғой? Бұның ешқандай да ерекшелігі жоқ. Қара. Бұлай істесек болады. Бүйтеміз, екеуіміз уайым қайғы жоқ ойна жүреміз. Сосын біреу есік қағады. Есікті ашамыз, курьер ыдысты алып келіп тұр. Сосын ыдысты анама алып барамыз. Анам ыдысты алып қуанып, ас үйге бара жатқанда аяғы тайып кетіп, ыдыс қолынан құлап, сынып қалады. Сөйтіп біздің ыдысты сындырғанымызды ешкім білмей қалады. Кім күшті, біз күшті. Жоқ, жоспарыңыз жақсы, иә. Бірақ анамыздың аяқ тайып кететіндей. Кішкентай бала емес қой. Мен сенің осылай сұрайтынды білдім. Анамыздың аяқ тайып кету үшін жерге май жағамыз, немесе бананның қабығын тастаймыз. Қалай? Бір сұрақ қояйыншы. Қой. Анамызды құлату қатыгездік емес пе? Ол құламайды. Жай тайып кетеді. Есесіне ыдысты біздің сындырғанымызды білмей қалады. Жақсы, келістік. Енді осының барлығын дәл жоспардағы да іске асыруымыз керек. Кім алды екен? Анашым. Ау? Бірдеңе іздеп жүрсіз бе? Жоқ, ештеңе. Өзім ғой жай жүрген. Ал сендер не іздеп жүрсіңдер? Жоқ, іштеңе. Ойыншықпен ойнайын деп жүргенбіз. Жақсы, ойнаңдар. Анамыз іштеңе білмейді. Кеттік жоспарымызға көшейік. Ә,
Сәлеметсіз бе? Мынау сіздің тапсырысыңыз. Жақсы болды ғой. Мына бір жерге қол қойсаңыз. Аха. Әне. Көп-көп рахмет сізге. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Майды құйдым, бананның қабығын тастадым, енді тек күту қалды. Анашым? Ау. Қолыңыздағы не? Бір ай күткен ыдыстарым. Бұл не істегендерің? Бір ай күткен ыдыстарымды сындырдыңдар ғой. Сонда шкафтың үстіндегі сіздікі болмады ма? Жоқ. Ол саған күрестен бірінші орын алған үшін жасаған сыйлығымыз болатын. Қандай сыйлық? Еркештің өзі қалаған PlayStation. Не, сендер алдыңдар ма? Біз алып сындырып алдық. Сосын ол сіздің ыдысыңыз деп ойлап, сізден жасырған едік. Ой, сендер де. Балалар, естеріңде болсын. Қандай жағдай болса да, шындықты айтқан дұрыс. Жарайды. Түсіндік. Ал не мынау? Артық қыламыз деп жыртық қылдыңдар. Жыртық. Кешіріңіз, анашым. Енді олай қайталанбайды. Ештең етпес. Басқасына тапсырыс беремін. Келер жылы қорабыңыздың сыртына ыдыс деп дәу қып жазып қойыңызшы. Жарайды. Жазып қоямын. Енді не істейміз? PlayStation-ды қатты армандап едім. Арманыма қол жеткіздім дегенде бәрін өзім құрттым. Еркеш, жарайды, еш ойындама. Мен PlayStation жөндететін жерді білемін. Шын ба? Иә, бірақ оған екеуміз ғана бараламыз. Неге? Мен жалғыз өзім мына түрмен қалай барам? Иә, түсіндім. Ой, бүгін жұмыста бір қызық оқиға болды. Айтып берейін ба? Жарайды, қоймай отырсыңдар ғой. Айтып берейін, тыңдаңдар. Шынымен қызық па? Немесе өткендегідей шаш жоқ адам келіп басын жудырып ақша төлемей қашып кетті. Ей, қызық. Тыңда. Бүгін жұмысқа маған екі кішкентай бала келді. Шамамен жасы еркеште. Бірақ ана екі баланың шашы ұзын. Қызық екен. Сатсаш, мен әлі айтып болған жоқпын ғой. Содан ана екі баланың шашын Еркеш пен Азаматқа шаш үлгісін қиғанды әдемілеп қиып берді. Ана балалар рыза. Қала. Жоқ, оны қой емес. Сендер PlayStation-дерің не болды? Жөнделді ма? Сол, жөнделмеді. Жарайды. Тағы бір жеңісінде алып берерім. Анасы? Ау. Сен тапсырыс берген ыдыстарың қалай? Жөндеуге келе ма? PlayStation жөнделмесе, ыдысты қайдан жөнделсін? Басқасына тапсырыс бердім. Айтпақшы, ертең келеді. Я, байқаңдар, сындырып алып жүрмеңдер. Я, кек, өзім бас көз боламын ғой. Я, мен де көз бас боламын. Дұрыс, балалар. Сендердің қабылдап алғандарың дұрыс қой. Бірақ аналарының қабылдап алғаны одан да дұрыс болады. Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Осы жерде ыдысқа тапсырыс берген екен. Қалда жүресіздер ма? Үйде анашым жоқ, бірақ өзім қабылдап ала берейін. Сіз алмайсыз ба? Жоқ, қабылдай алмайды. Неге қабылдай алмайды? Әкеңіз, мен қабылдайын. Не, сен қабылдай алмайсың? Қолмаймын. Ей! Қабылдап алсаңыздар, мен жүре берейін.